Ақтөбеде мүмкіндігі шектеулі баланы ұрып соққан медицина қызметкерлеріне қатысты тергеу жүріп жатыр. Оқиға нөмірі 1-ші әлеуметтік қызмет көрсету орталығында болған. Прокурорлардың айтуынша 8 жастағы ойын баласы зардап шеккен. Қазір қылмыстық іс қозғалып, полицейлер тексеруге кіріскен. Бұл орталықта негізінен ақыл есінің дамуы кенжелеп қалған жеткіншектер тұрады. Балалар 5 жастан бастап кәмелет жасына толғанға дейін медицина қызметкерлері мен күтушілердің қарауында болады. Бұндай дерек екінші рет қайталанып тұр. 2022 жылы осындай дерек болды. Үкім шығып, қазіргі таңда 3 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды.